Mene men balamdı bulay atıp öldürüp tastan. Qanday jawız, qatiyes adam. Öz elinin japjas irimdi, urpağı da qalman balalardı atıp öldürgen ol qanday quqı bar? Tünmen qıynağan. Balamın qabağı, murnı, jelkesi sınğan, qulaq tusunan atqan. Olardın iş kimnin quqı joq men balamdı atıp öldürge? Qanday Qazaqstan? Biz elimiz köbeye almay atqan kezde jastardı atıp tıstap oturup, qalay köbeyemiz biz sonda? Menin balamda qağaz jüzine bir öltüret, bulay tağı da öltüret. 119-şı ile 118-şı tomda menin balam 5 günü qaytıs boladı eken qağaz jüzinde. Al üstünen 4-ünün is qozğaydı. Bu ne degen masqara? 5 günü qasında jatqan balam tüngü saat 2 jamında qayıqtan alanğa barıp jüredi. Akimiyatqa. Onda şkayqa barmağan. Soñğı ret men qasıma qonıp ketti. Не арттан ұрпақта қалған жоқ қой, мен балам артынан ұрпақта қалған жоқ. Егер ұрпақ қалса, мен отырар едім соған, алдан. Немен алданам? Артынан қалған аманат етіп кеткен 5 бауыры қалды. Күндіз түн іздеп жылайды. Сіздерге өтірік маған үшін бүгін сол қызым 19-ға толып отыр, баламнан кейін қыз. Азанмен тұрып жылады. Мен ағам тірілеп кеп мені құттықтаса ғой. Или маған анда жаналық кесе ғой, ақталды деген жаналық кесе ғой деп. Баланың қалтасында кілті жоқ. Соткасын алып қойды. Тексеруде деді, мақұл, жарайды. Үйімнің кілтін қайтарамай қойды. Ал мен жұмысқа кеткен кезде, кабинет жасқа толмаған үш кішкентай балам үйде болғанда, не істеді? Оперлер мен тергеушілер келіп, үйімді ашып кіріп, үйімді аралаған. Қандай алдыңдар, қалай алдыңдар мына үйді деп. Ремонт бар ма, жоқ па деп. Үш кішкентай бала. Өте айтып тұрмын ғой, өздерін жұмыстан асыра пайдаланып отқан адамдар. Тергеушілердің айтатыны, балаларымыздың әруағын саудаға салды. Олар зат беді саудаға салатындай. 255-те 3 статьясына көнбесең, 272-ге көн, 287-ге көнбесең, 272-ге көн. Осындай уақыт саған уақыт береміз, көнесің ба, көнбейсің ба? Даже біз адвокат екеуміз олардың істеп отқан қылықтарына неге бергеніміз де сотқа. Сотқа берген сот болып атқан, яғни соттың жерінен бізді алып барып тұрып, мені алып кетіп тұрып тергеушілер. Не болды, ойландың ба, көнесің ба, көнбейсің ба деп столды ұрып тұр ма. Мен анам тұңғыш баламнан айырылып отқан. Мен баламды біреу қинап өлтірсін, алаңға барып тастасын деп туған жоқпын. Түнімен қинаған. Баламның қабағы, мұрны, желкесі сынған, құлақ тұсынан атқан. Олардың іш кімнің құқы жоқ мен баламды атып өлтіруге? Қандай Қазақстан? Біз еліміз көбейе алмай жатқан кезде жастарды атып тастап отыр ғой, қалай көбейеміз біз сонда? Міне мен баламды былай атып өлтіріп тастаған. Қандай жауыз, қатыгез адам. Өз елінің жапжас ірімдей ұрпағы да қалмаған балаларды атып өлтірген ол қандай құқығы бар? Сол өлтірген адамды мен баламды атқан адам тауып берсін маған. Егер үкімет ол балаларымызды өлтірген адамдарды жазалай алмай ма, қолдарынан келмей ме, алдымызға әкеп берсін, өзіміз жазалаймыз ата-аналар. Өйткені біз бір жарым жыл болды әділдік іздеп жүгіріп жүргенімізге бармаған жеріміз, баспаған тауымыз жоқ. Егер бұл жерде ақталмаса балам, шетелге дейін барам. Шетелге барып сотқа берем. Сол кезде қай елдің адамдары келіп соттасып жатыр? Өз қазақ халқы, қазақ елі соттасып жатыр бір-бірін. Сол жақсы ма? Басқа елге күлкі боламыз ғой. Күлкі боламыз.